қайырлы күн ағайын, қалдарыңыз қалай? АЭС-тің темасы қызып тұр ғой қазір. АЭС деп атом электростанциясы деп жатыр, ә? Енді білесіздер ғой, біздің билікке сурет салғызуға болмайды АЭС түгілі. Сурет. Кино сүртуге болмайды бұларға қазір. Нені ойласа да әр жағында қаншама жеуді, қалай көбірек жеуді. АЭС ол кассат емес, ақшасын жеп қаңғыртып жіберетін. АЭС деген ол мемлекеттің тағдыры. Сондықтан бұны салуға қазір мемлекетте қарсы емес. АЭС саламыз, иә? Онда әкелеріңіздің басына экспорт түсесіңдер, 3 миллиард долларын жеп, шашып төгіп, электр саламай отырып, асфальт саламай отырып, АЭС саламыз дегендеріңіз болмайды. Билікке шығарған жалмауыз жемқорлар, болмайды ол. Сендерді әптен өздеріңнің жалмауыздықтарыңнан қорқытып, әйтпесе сендерді ертең анау Каддафи сияқты өлтіремін дегеннен кейін солардың айтқанын істеп, солардың аяғына жығылайын деп отырсыңдар ғой. Қазаққа жандарың ашын деп тұрған жоқ. Қазаққа жандарың ашса, мынандай жерасты байлығымен мынандай ғана азғана халықты шірітіп отыратын уақытта қайыр сұратып отырсыңдар. Бізден не сұраушы едіңдер сендер? Сендер өздерің ерік жоқ халық түгілі. Халық түгілі сендердің бастандықтарың жоқ. Біреудің айтқанымен жүресіңдер. Халықтан өтіп сұрағансып оның керегіне шуылдатып қазір. Сондықтан да бұл нені АЭС-ті мүмкіндігінше салмау керек, соған қарсы болуымыз керек. Бізге АЭС керек жоқ. Экспо өткіздік қой. Жасыл экономиканы қалтырамыз, жасыл энергетиканы қалтырамыз деп. Ал, соны қатырыңдар. Болмаса 3 миллиардты қойыңдар ортаға, жіберген 3 миллиард долларды қазынаға қайтарыңдар. АЭС салғыштар. АЭС салуға бұл халық қарсы. Ешкім өзінің үйінің астына атом бомбасын қойғызғысы келмейді. Тем более қазақты бәленбайшылық қырып, бәленбай геноцид жасап, ұлттың бәленбай 60%-нан артығын көзін құртып, міне қазірдің өзінде миссионерлері білім беру саласы сияқты, ақпарат сияқты бүкіл салада игеріп алып, біздің ұрпағымызды мәңгүрт төндіріп отырған империяда бірдеңе салуға рұқсат беру деген болмайды. Біз рұқсат берсек, Францияға беруіміз мүмкін, Японияға беруімізге болады. А кімге емес? Ресейге емес. А бұл Ресейдің жобасы. Өйткені, құдай ау, білесіздер ғой. Кухнясында әркім өзі біледі ғой, не істесе де.